Не надо. Динара, дадим. Динарай, дадим. Динама? Динама, жаңа кеңсеңін көрсеткен, сол жерде қалған. Мен білем, келмеді ма не әлі? Жоқ. Қызық. Ана, амфитеатрдың құрылысы басталды ма? Басталды. Басталады. Осы аптада. Әлі басталған жоқ па не? Осы апта басталады. Алдындағы құжаттар бойынша осы аптаның басында басталу керек болған. Ал сендер осы аптада енді басталды деп отырсыңдар. Не істеп жүрсіңдер? Тусқан болмағанда бар ғой сен. Жарайды, оны қойшы. Өзім барып түстен кейін тексерем. Оларға телефон соғып айтып қой, мен келе жатыр бастық ашулы деп. Қорқытып қоясың ба? Жақсы, ескертем. Сөйтіп сосын маған барып кофе алып іш. Тез бір аяғым анда, бір аяғым анда. А былай сәулені жұмса кофе үшін. Жұмыс істеп отырмын ғой. Өзің алып бер. Сабиро, Сабируша, Сабирушки. Абылай. Менің рөлім Сабира. Асқар мен Абылайдың бала күнінен достары. Және де осы өзінің досы Абылай үйленіп кетсін деп, жаңағы Дина екеуінің арасын қосып, сол дәнекер болып жүрет. Және де өз ойы бар, турашыл. Бизнесте Асқар мен Абылайға көмектесіп, сол компанияны жақсы жүріп кету үшін барлығын жасап жүретін сондай адам бір өліндемін. Кеше бір ауыр күн болды. Жұмысқа жаңадан Дина деген қыз келді. Абылай екеуі бірден сөзге келіп қалмасы бар ма? Абылаймен ба? Иә. Тыныштық па не болып қалды? Абылайды білесің ғой. Қалжыңдап қызды қамап кетті. Қамаған емес, қайда қамаған? Қатыра деп отыр. Абылайды білесің ғой, бір қырсықса бітті. Дина оған психотерапевтке барып көрін деген екен. Соған ашуланып қамап кетіпті. Абылай, мен шындықты айтатын адам табылды ғой. Ана қызға қазірден қайран қалып отырмын. Маған деп жарайды. Түу, батыр, сен де. Түу, батыр, сен де оңды рас қой. Біздің төре жігітті орны қоятын бір қыз табылып жатса, жақсы жаңалық емес пе? Әлбетте, ана Абылайдың тым асқақтап кетеді сен. Абылайды білесің ғой. Оның қыздарға деген сенімі кеткен, бұрынғыдай емес. Енді бар нәрсе оңай болды деп айта алмаймын, себебі бұл менің осындай сериалдағы бірінші рөлім. Дегенмен де дайындалдым, өзімен аға буын әпкелеріме барып сабақ алдым кәдімгідей. Сценарийді қолыма берген күннен бастап жаттадым образға кіруге. Енді мен қасымда Еркебұлан Дайыров өте мықты актер болғандықтан, сол кісіден көмек сұрап, мына жерін қалай ойнасам болады деп. Бір жағы енді мен өзім бизнеспен айналысатындықтан, бұл рөл маған жақынырақ. Сондықтан да қатты қиын болды деп айта алмаймын. Абылай, Дина қайда? Білмеймін. Қалай білмейсің? Солай. Қайда кетті? Білмеймін. Не болған бәріңе Дина деп? Жүрген шығып қалада қыдырып. Енді ол қаланы білмейді ғой, сен оны жалғыз жібере салдың ба? Балама не адасып кетедім. Мен өзім ызбандайыншы. Енді барып көрсетіп, көмектесең нең кетеді? Ондай адамдар жететін сияқты. Алло, Дина? Алло, я, Сабира. Қай жақта жүрсің? Мен қаланы аралап жүргем қыдырып. Кіммен? Қасымда Нұржан, Майра. Қазір мен келем, я, кішкене күт. Жарайды. Абылай, Динаны Нұржан мен Майра қыдыртып жүр екен, жүрші барайық паркке бізде. Бармаймын. Ой, өзім бара берейінші. Точно бармайсың ба? Кастинг арқылы келдім. Менің жалпы бұрыннан бері арманым осы сериалға, киноға түсу болатын. Өзім енді блогер болғаннан кейін. Соны армандап, өзіме мақсат қойып, ізденіп, қай жерде қандай сериалдар түсіріп жатыр, қандай кастингтер болып жатыр деген сияқты. Сол үшін келіп, өзім бағымды сынап, көріп, өттім. Болды, жарайды. Қайда апарамыз? Мадлинге.
жоғалде сандық жақсы сияқты? Е, оған бар ғой. Біздің көшенің кез келген тамағын алып берші. Өтеді. Білем ғой, Астанада ондай тамақ жоқ. Бізде кез келген жер тамағы. Абылай Мырза. Қандай қонақжай екеніңізді көрсеттіңіз. Менен жақсылық күтпеңіз. Егер сізге тыныштықта жұмыссыз деген ұнамаса. Не, мен негізі қалжындаған. Қалжындадыңыз. Шымкентский қалжын. Шандаринский, Шандаринский. Ой-пой-ой. Абылай Мырза, сізге 12 мүшеңіздің саулығы керек қой, е? Олай болса, обайлаңыз. Жанына беремін мен жаңа дем. Енді не болар маған? Параллель, карамель. Тілімнің ұшында карамель. Тілімен олай.